Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Кемпір осақтың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Нұхтың кемесі қазығұртқа тоқтаған соң бүкіл жанды мақлұқ сыртқа шығып көңілдері жайланды. Пайғамбар үш ұлымен бірге жерге қазық ұрып жаңа қоныстың іргесін қалап жатқан. Бір кезде жаңбыр жауып кетті. Нұх пайғамбар топан суы тағы басталып кетті ме деп қорқып кетті. Тәңірге жалбарынды, сол сәтте Құдай тағаладан әуез келіп. «Әй Нұх, басыңдағы сәлдеңді алып көкке қарай лақтыр, не болғанын көресің» деді. Нұх дереу сәлдесін шешіп алып аспанға атып жіберді. Сол-ақ екен сәлдесі көкжиекке барып асылып тұра қалды. Күннің жарқын сәулесі мен су тамшыларынан керемет түстерге боялып құбылды. Қызыл, сары, жасыл, көк, күлгін түстермен көз арбады. Нұх мына ғажап көріністен көз айыра алмады. Жаратқан тағы да бір сыр шертті. «Әй Нұх, бұл бір мөрлі келісім болсын. Енді бұдан былай топан суы баспайды. Жаңбыр қанша жауып, нөсер қанша құйса да аяғында тоқтайды. Ұрпағың мен қауымың мынаны білсін». Көк жүзінде кемпір қосақ керілсе, жауынның толастағанның белгісі деген екен. Содан бастап адамдар жаңбырдың тоқтағанын кемпір қосаққа қарап біледі екен. Әрі қарай кемпір қосақ туралы қызықты мәліметтер. Кемпір қосақ дегенде бәріміздің есімізге жарқын түрлі түсті, ашық түстер түседі. Бізге кемпір қосақтың қандай түстерден тіпті оның жаңбырдан кейін пайда болатын құбылыс екені де бәрімізге мәлім. Бірақ бұл әдемі құбылыстың қалай түзілетінін және қандай түрлері бар екенін білмейді екенбіз. Кемпір қосақ сәуле түсу арқылы жаңбырдың суынан кейде тұманнан пайда болатын әдемі құбылыс. Жарық ауаға қарағанда су арқылы баяу өтеді екен. Сондықтан да жарық толқындары ауадан суға өту кезінде жылдамдығын тез өзгертіп отырады. Жеті әдемі түстен құралған кемпір қосақ жеті доғадан тұрады. Кейде біз бір кемпір қосақтың артынан екінші кемпір қосақ қабаттаса көрініп тұрғанын байқаймыз. Бұл кемпір қосақтың түрін қос кемпір қосақ деп атайды екен. Сонымен қоса ай сәулесінен пайда болатын кемпір қосақ бар. Оны ай кемпір қосағы немесе рефракция деп атайды екен. Факт бойынша күннің ақ сәулесі жаңбыр тамшысына енген бойда сыну операциясы болады. Күн сәулесі тамшысының ішінде шағылып, одан шығар кезінде тағы шағылысады. Осы процесс барысында ақ жарықты құрайтын спектр түстері түрлі әдемі түстерге бөлінеді. Бұл процестің ұзақтығы толығымен толқын ұзындығына байланысты. Әр түстің толқын ұзындықтары әр түрлі болғандықтан кейбір түстер басқа түстерге қарағанда көбірек сынады. Спектрдің әр түрлі түстерін жасау үшін күн сәулесі 40 пен 42 градус арқылы сынып шығады екен. Жарықтың әрбір жаңбыр тамшысынан шыққан жағдайда ғана кемпір қосақ пайда болады. Кемпір қосақ осы себепті адам көзіне доға сияқты көрінеді. Кемпір қосақ жақын көрінгенімен оған жету мүмкін емес, өйткені оған жақындаған сайын алыстай береді. Яғни ешкім ешқашанда бұл ғажапқа қол жеткізе алмайды. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.